Арман құрметті көрермен, эфирде Болмыс ток-шоуы. Кейде біз жұмыр басты пенде мына жалғанның өтпелі екенін ұмытып кетеміз. Барымызға қанағат қылып, жоғымызға шүкіршілік етудің орнына керек, керек деп мына өмірден көп нәрсе сұраймыз. Ал егер сол сұрағанымыз болмай қалса, жолым болмады деп жаратқанға налыймыз. Ал сол сіз бен біз өкпелеп, түңіліп жүрген өмірді армандайтын. Сол өмірге қол жете алмай, бейнеттен көз ашпай жүріп жатқан жандардың барын білсек, мүмкін біз тәубемізге келетін бе едік. Экранға назар аударайық. Неңді сенің аңсаймын, бала шағым? Бұлдыраған айналаң аласағым. Сенің қандай аңсаймын тамашаңды, сағынбаймын, сағынсам мұңайтады. Роза Балдәурен балалығым деп тамсанып айтпайды, сағынбайды, тіпті мүлдем есіне де алғысы келмейді. Бүгінгі күнге дейін балалық шағы туралы бірде бір жанға сыр айтып мұң шаққан емес. Бірақ оның сынық өңі, ойлы көзі алаңсыз, қамсыз, бақытты бала болмағанын бірден айтады. Өзі қатарлас қыздар шашына ақ пантегін тағып, үстіне мектеп формасын киіп бірінші сыныпқа барғанда, ол қызыға да, қызғана да қарап үйде қалды. Қатарына қосыла алмады. Оған мектеп табалдырығын аттау 6-7 емес, 8 жасында ғана бұйырды. Себебі дәл сол уақытта Розаның ата-анасы дәм-тұздары жараспай, екі жаққа кетуге шешім қабылдап, ажырасып жатқан еді. Көп ұзамай Розаның әкесі екінші рет үйленіп, анасы да өз теңін тапты. Осы сәттен бастап ол балалығымен қош айтысты. Үйткені артынан ерген кішкентай бауырлары бар еді. Олар алдымен құзырлы орган шешімімен анасы Бақытгүлдің қамқорлығына, артынша әкесіне қайта беріледі. Екінші аналары аш жалаңаш қалдырмады, бірақ құрсағында 9 ай көтеріп, жарық дүние сыйлаған жанның мейіріміне жетсін бе? Осылайша жанары жәудіреген 3 құлыншақ ананың аялы алақанын аңсап, жан дүниелері жаурап өсті. Тамағын алдына тосып, қас қабақтарына қарайлайтын екінші анаға бойлары үйренісіп, еңселерін енді тіктей бастағанда әкесі Кәрім одан да ажырасты. Екі әйелімен де жарасып кете алмағандықтан ба, басқа күйініші болды ма, ішімдікке әуестене бастады. Ал шеттей екі баламен үйдің бар тірлігі қаршадай ғана Розаға қалды. Құрметті көрермен, міне осы шағын ғана бейне материалдан біз кейіпкеріміз Розаның балалық шағының айтарлықтай тәтті болмағанын байқадық. Біз енді сол кейіпкеріміздің өмірін өз аузынан толықтырып естейік, студияға шақырайық. Роза, төрлетіңіз студиямызға. Саламатсыз ба? Келіңіз, жайғасыңыз. Енді қазіргі жағдайыңыз туралы біз хабар барысында толықтырып айтармыз. Біз ең басынан бастасақ. Сіз қазір жасыңыз 36-да, иә? Иә, 36-да жастасыз. Видеодан да, жаңағы бейнематериалдан да, қазіргіден де түріңізге қарасақ, енді жасыңыз әлі де ондай бір үлкен деп айтуға болмайды дегенмен, өңіңізден бір өмірден шаршап жүргеніңіз байқалады. Не жағдай? Жағдай сол негізі балалық шақ кезімнен басталды. Бағанағыда мысалы көрсетіп жатыр ғой. Кішкентай кезімнен бастап негізі қиналып келе жатырмын. Өзім өмірге өкпем көп. Енді бір жағынан ойлаймын, сондай енді қиындық болады енді. Әлде жақсы болып кете ма деп. Сол кішкентай кезімізде шешеміз тастап кетті. Құдайға тәуба, міне асыраған мамам бұл қайта папам кездесіп, сол кісі деген мен білдіртпеді өтен екенімді. Бірақ
дегенмен туған шешенің орны бөлек қой. Кішкентай кезімде іздедім, бірақ кейін есейгеннен ол өзі мен түсіндім, іздемегеннен кейін мен де оны іздемедім. Бұлай көрген жоқ. Есімде бар түрі, бірақ қаншағайындысыздар? Кезім... Қаншағайындысыз? Үш ағайындымыз. Үшеуіңізді сіз қанша едіңіз анаңыз? Үйдің үлкенісіз ғой? Иә, ең үлкенім мен. Ол кезде мен анаңыз айырылысып кеткен кезде неше жаста едіңіз? 7 жаста болған. 7 жаста болсаңыз, сізден кейінгі балалар тіпті кішкентай білмейді десеңіз, сіз еміс-еміс білетін шығарсыз мүмкін. Иә. Ал енді одан кейін бір әрекет жасап көрдім іздеу керек едіңіз, бірақ өз іздемегеннен кейін бізде сосын қойдық деп отырсыз ғой. Расымен де осы хабарға сізді шақырғаннан кейін бізде сіздің өмір баяныңызды біраз зерттеп көріп, осы қандай ана ол балаларын іздемейтін, сонша жыл қол үзіп тастап кеткен не қылған ана, мүмкін хабарласып, жүздесіп осы жерге шақырып көрерміз бе деп ойлаған едік алдымен. Бірақ сіздердің жаңағы үзілді-кесілді ондай кісіге біздің қажетіміз болмағаннан кейін ол кісі де бізге еш керек емес дегеннен кейін біз ол мәселені қоя қойдық. Біздің білуімізше, жаңа бір сөзіңізде де айтып қалдыңыз, қайта Құдайға шүкір екінші анам әкеммен табысып, сол кісі бізге тәрбиесін, жылуын беріп, мейірімін төгіп өсірді деп отырсыз. Ол кісі бүгін студиямызға келіп отыр. Сіз біздің білуімізше Розаның әкесімен жаңағы дәм тұзыңыз жарасқан жаңағы екінші жары боласыз ғой. Одан кейін де жаңа бейне материалдан айтылып жатыр, сіздерде кейін көңілдеріңіз жараспай қалып айырылысып кетті деп жатыр. Өксі кетті, өзім жұмыс істеймін, өзім қараймын балаларды деп. Сонымен Роза өзімде қолында қалды, оқыттым өзім. Сон бұл 15-16 жасында әкесі қайта алып кетті. Енді заңсыз болған сон, мен қалай аламын, оны бермеймін деп айта алмадым. Сәуле апай, жаңа Розаның сөзіне қарағанда, сіз туған анасы болмасаңыз да, кәдімгідей жүрегіңіз осы балаларға жақын адам болған екесіз. Не себеп болды енді сіздің де жаңағы әкесімен айырылысып кетуіңізге? Енді ол жылдарда қиын жыл болды, жұмыс болмады, ол жұмыс істей алмады, жұмысқа кіре алмады. Тұрмыстың тауқыметі ақыр аяғында осылай араздыққа әкеп тіреді десеңізші. Роза, жаңа алғаш мектепке баруыңның өзі бір сондай бір қиындықпен басталғанын айтып кетті. Мектепті әйтеуір соңына дейін аяқтап білім алып шықтың ғой, иә? Иә. 14-ші мектепті бітірдім осы қаладағы. Жоғары оқуға түсіп, сол мектепті аяқтағаннан кейін ары қарай оқымадым. Неге? Мүмкіндік болмады. Болмады, иә. Біз өзі папам екеуміз, інім бар, не сіңілім бар, өзіміз былай бөлек тұрдық. Сол баспана жоқ, анда көрістік мында. Содан кейін папамның жағдайы болмады оқытуға. Ал енді негізі оқығым келеді әлі. Әлі де оқығым келеді. Жалпы бала кезіңізде болсын, мектеп бітіргеннен кейін болсын, арманыңыз болды ма? Өзіңіз бір белгілі бір мамандықтың, я болмаса кәсіптің иесі болғысы келіп, кез келген адамның өз арманы болады ғой. Иә, мен сол мектеп кезде оқып жүргенде мен маған ұнайтын сол арманым жаңа әскери болғым келді. Өйткені білмеймін, біздің мұғаліміміз де сабақты жақсы түсіндіретін, сол мұғалімгерліктен бе, әне форма ұнайтын маған сол. Бірақ әттең болмай қалды деп отырсыз. Бірақ та ұнады маған, военный болғым келді шын оқып жүрген кезде. Одан кейін ол кейін мектепті бітіргеннен кейін қазір мысалы маған көбінесе аспа жасаған ұнайды. Тамақ жасаған. Аспаз. Аспаздыққа жақынмын негізі, соны жақсы. Бір кездер болды ана неде оқып жүргенде, бір жылдар болды маған тіккен ұнады да, оны бір екі жыл
Тігінші болғыңыз келді, смер болғыңыз келді, иә? Одан кейін ол ұнамай қалды маған, тігінші болды. Жақсы, енді біз бір шама өткен өміріңізге көз жүгірттік қой. Қазір не істеп жүрсіз деген, бұл хабарға неменеге келдіңіз деген сұрақ туындап отырған шығар осы. Көрермендеріміз бар, келіп отырған қонақтарымыз бар. Біз әңгімемізді бастамас бұрын экранға назар аударып көріп алайық, сосын жалғастырамыз. Таңертеңгісін ең бастысы мына бірінші очередь мына урналарды тазалау керек. Сосын таңертең осы урналарды бір тазалап шығамын да, одан кейін түстен кейін тағы да шығамын. Қайтадан мусор болады екен. Сөйтіп, былай қарасаң күні бойы арасында өзің үшін ғой тазалық ұстап тұрасың. Мысалы қар жоқ болғанның өзінде де подъездің алдын сыпырамыз, өйткені балконның астына палисадники дейді ғой, соны сыпырамыз. Енді былай айтқанда ауланы таза ұстау керексің. Кейбір үйлердің алдында нелер болады, лестницалар болады. Сол кезде ана үлкен кісілер тайып құлай ма деп ұзын ояңыз. Осында жұмыс енді. Мынада енді аула сыпырып, ауыр жұмыс істеу деген енді күннің суығында қар тазалап, мұз ою көріп отырсыздар. Әйел затына оңай емес. Сонымен қоса еденде жуады деп естіп жатырмыз, солай ма? Подъезд жуамын. Осы екі жұмысыңызға қанша жалақы аласыз? Былай енді орташа айтқанда 27, 30 мыңдай. 30 мыңдай. Екеуін қосқанда, иә. Табысыңыз бар, иә? Иә. Сондай. Қайда тұрасыз? Енді қазір дәл осы уақытта жаңағы бізде жұмысын көрсетті ғой, сол жерде подвал бар. Сол жерде тұрып жатырмын. Ал оның алдында енді пәтер жалдап солай тұрып жүрдік. Пәтер жалдадыңыз. Жаңағы енді пәтерге сол тапқан табысыңыз жететін бе еді? Мынау енді мына заманда, қымбатшылық заманда 30 мың теңге деген бір қалталылардың, былайша айтқанда бір түстенетін түстік тағамының несі ғой енді, құны ғой. Иә, сол мысалы біз пәтер жалдап тұрдық қой, сонда мысалы айлығының ақшасын төлемегеннен кейін ол адам түсінбейді ғой. Соны көбінесе көшіп қонып береке болмайды. Ол мысалы тамағым бар, қыздың киімі бар, өзіңе де киім негізі жетпейді. Әмбе бізде мынандай жұмыс КСК-да былай енді айлығым бар ғой, бірақ та адамдар ақша өткізбей жатыр дейді, ал кет қалайын десең алатын ақшаң бар. Сондай жағдай бар. Роза, мында көп жұрт түсінбей отыр. Бұл Розаның семьясы жоқ па? Жарайды енді анасы айырылысып кеткен екен, әкесі қайда көмектесетін, ағайындар қайда деген бір сұраулы түрмен қарап отыр мысалға сізге. Соны айта кетіңізші. Кіміңіз бар қазір? Мен әкем бар. Мына Құдай бұйырса биыл пенсияға шығады. Енді ол көмектескенше көмектеседі, міне жұмысын істеп жүр ғой, қазір денсаулығына байланысты мүлдем жұмыс істей алмайды. Сол жұмыс істегенде сондай енді баспанасына, негізі баспанасы болған, біз бала кезде октябрьде ауылда үй алған кәдімгідей, сол ауылда тұрдық қой. Соның жаңағы бірінші әйелімен жағдай болмай қалды да, бізді алып кетті де, ойламады ғой ары қарай қалай болады деп, үйді тастап кеткен. Енді сол баспанасы жоқ, тапқан табысын маған береді енді басқа. Қолынан келгенше көмектесті. Сонда қазір сіз әкеңізбен бірге тұрасыз ғой? Иә, бәріміз біргеміз. Жаңағы жертөледе. Иә. Сол жерде. Көрейікші сіздер қайда тұрып жатқандарыңызды.
Роза таңғы сағат 7-ден тыным таппайды. Үйткені қыс айында ауланы таза ұстау оңай шаруа емес. Уақытылы қоқыс шығарып, есік алдының мұзын ойып, қар күреу керек. Розаға бір емес, 10 үй тиесілі. Мұны біткен соң, көп қабатты үйдің дәліздерін тазалап, сыпырып, жууға кіріседі. Ол бұл жұмысына ешқашан шағымданып, шаршап шалдыққандай емес. Бала кезден үйреншікті. Осының барына да тәубе дейді. Бірақ ауыр еңбек үшін алатын ақшасы күнделікті тамағынан артылмайды. Жазда жеңілдеу, от жақпайды, көмір түсірмейді. Азық түлігін алып саяжайдағы үйге 10-15 мың теңге ғана төлейді. Ал қыс мезгілі Розаның уайымы көбейеді. Пәтер жалдауға да, көмір түсіруге де қаржысы жетпей қалады. Талай рет қарызданды да, қайтара алмай қиналды да. Сосын амалсыздан жер төлені паналады. Жайсыз болғанымен суық емес, әйтеу тамақ ішіп, жантаюға болады. Жер төленің аты жер төле, санитарлық жағдайда айтудың өзі артықтау. Роза қаранан мен қарасу ішсе де тұрмыстың тауқыметін көтере берер еді. Тек қызына жан ашиды. Соның болашағына алаңдайды. Кішкентайынан жоқшылық көріп, қиындықты анасымен бірге бөлісіп жүрген қаршадай ғана бала ерте есейіп келеді. Алаңсыз білім алып, сабақ оқитын шағында күйбең тіршілікке күйініп, жатса тұрса үлкендердің мәселесімен басы қатады. Өздеріңіз мына материалдан да көрдіңіздер ғой, қазіргі мінекей осындай Розаның зейнетке жақындап қалған әкесінің және мектепте оқитын қызының үшеуінің паналап жатқан жері осындай бір үйдің жертөлесі. Енді ол кісі ер адам, жарай зейнетке шықты, әйтеуір бір күн көрер. Біздің осы хабарға шақырып, қабырғамыздың қайысып тұрғаны анасы Роза мен 7-ші сынып оқитын кішкентай ғана Карина деген қыз. Осы кісілердің, осы баланың болашағы Розаны қалай алаңдатса, бізді де солай алаңдатып отыр. Біз енді хабардың алдында бұл бала өзінің құрдастарынан, мектепте оқып жүрген сыныптастарынан мына өмірін көрсетіп, жалпы жұртқа жария етуге қатты қысылды. Тіпті хабардың басында жаңа біз кеңестік, айттым мен Карина, егер де шын мәнінде осы өміріңнен өзіңнің қысылатын болсаң, елге көрсетуге ұялсаң, онда біз хабар тоқтата қояйық, қажет емес дедім. Бұл сенің жаңағы жаныңды қинап, біз хабар жасамай қояйық, бұдан біз рейтинг жинамай қояйық. Бірақ бұл жерде бір нәрсені түсін, Карина, деп өзім жеке отырып сөйлестім. Біз барынша осында отырған адамдар, содан кейін мына экрандан көрген жұрт әйтеуір осы жағдайын біліп, көріп, мүмкін бір қол үшін созатын азамат табылып қалар деп түсіндіріп едім, келіскендей болды. Олай болса, сол Каринаны ортамызға шақырып алайықшы. Карина, келе ғой балапаным. Келе ғой. Маман жанына жайғаса ғой. Хабардың басында әбден жылады. Жылап-жылап келіп, енді жылама. Біз ол құрыз көздің жасымен еш нәрсені шеше алмаймыз. Одан да барынша осы
хабар арқылы ағайым бар, туыс бар, қоғам бар. Көмек сұрайық, өмірімізді ары қарай жақсартайық, қадам басайық, әрекет жасайық деп шақырдық. Біздің білуімізше, Карина мектепте өте жақсы оқиды, үлгілі, таланты бар бойында, спортқа да жақын. Бұлайша айтқанда өте тәрбиелі, өнегелі бала. Тек қана осы бір шіркін-ай деп, мына өмірде бір кедергі болып жүрген нәрсе, осы анасымен екеуіне бір баспана болса, одан кейін ары қарай қадам басып, өз өмірін түзеп алар еді деген үмітіміз бар. Солай ғой, Карина? Yeah. Сабағың жақсы ма? Қай мектепте оқисың? 13-ші. 13-ші мектепте оқисың. Жаңа мамаң мектепті бітіргеннен кейін арманыма жете алмай қалдым деді. Сенің арманың бар ма? Иә, переводчик болғым келді. Аудармашы? Иә. Қай тілді атасың? Ағылшын. Ағылшын тілін. Қазір оқып жатырсың ба? Иә. Мектепте оқып жатырсың ба, жоқ әлде қосымша бір дәріс алып жатырсың? Мектепте. Мектепте. Енді мектептің жалпы бағдарламасы, ол егер аудармашы болам десең, мүмкін жеткіліксіз шығар, ә? Қосымша оқуға мүмкіндік бар ма, Роза? Негізі қосымшаға мен өзім бере алмай жүрмін. Карина, сол бірге тұрып жатырсыздар ма, қазір мына жертөледе? Қазір біз бұрын бір уақыт тұрғанбыз, қазір жаңағы мамамның қолында. Бөлек тұрып жатырмыз. Карина енді оқушы ғой, ол жақта қалай оғым тұра ма? Қазір мамам қолында. Сәуле әжесімен тұрып жатыр, солай ғой, иә? Баспанаңыз бар ғой өзіңіздің, иә? Өзімде баспанам бар. Мен өзім Малосемейкада тұрамын. Бір жағы полуторка. Бірақ та өзіміз енді өзім семьям бар. Қызым, күйеу балам. Екінші баланы күтіп отырмыз енді. Немерелеріңіз бар, қызыңыздан жиендеріңіз, иә? И Каринаның қасыма болды. Енді полуторка деп отырғаныңыз ол бір шағын ғана пәтер шығар. Ол жерде бәленбай жан отырсыздар. Барлығыңыз енді қазір көңілдеріңіз сиіп отыр екен, ең бастысы. Бірақ енді дегенмен де әркімнің өмірі өзіне. Ол ертеңгі күні мына жерде мен бірден осы көпшіліктің алдында сізге бір алғысымды айтқым келіп отыр. Былайша айтқанда, қанша жерден туған анасы болмасаңыз да, туған әжесі болмасаңыз да, әлі күнге дейін әкелерімен айырылысып кетсеңіздер де, былайша айтқанда енді қарап тұрсаңыз мүлдем ешкім емессіз сіз дәл қазіргі уақытта. Бірақ сондай қамқор жасап жүргеніңізге сізге көп рахмет. Көп рахмет. Енді біздің студиямызға бүгін Каринаның сынып жетекшісі Анар Изатбекқызы келіп отыр. Біз сол Анардың да пікірін білсек. Біздің енді шақырып отырған себебіміз осы Каринаны жаңа мен үстірт қана айтып кеттім ғой. Арманың не, сабақ үлгірімің қандай деп, жалпы қандай оқушы, қандай адам? Жалпы енді Карина туралы үлкен бір қуанышпен, мақтанышпен сондай бір мақтанатын шәкіртімнің бірі. Мен әгі басына күн туыпты баланың, не болмаса баланың әлеуметтік жағдайы осындай бопты деген бір сылтаумен жай мақтайын деп отырған жоқпын. Негізі өмірде баланың бет бейнесінің көрінісі өз осылай. Өте сондай сыпайы. Артық сөз жоқ балада. Қинала ма, қиналмай ма, жүрегі ауыра ма, ауырмай ма. Бәрі ішінде баланың. Сондықтан біз енді мұғалім қаншатқа мен психологпыз ғой. Үнемі жақын тартып жаныма сондай бір сынып жетекшілік емес, бір аналық қамқорлық көрсетуге дайын тұрамын. Сол кезде жүрек езіліп, балалардың соңынан қалып-қалып, екеміз әңгімелесіп, сондай бір неткен кезде балалық сезімін айтады. Мен кішкентай кезімнен көп жақсылық көрген жоқпын дейді. Көп жақсылық көре алмадым. Бірақ жақсы оқуға тырысамын апай. Мен
осының барлығын дейді, осында қазір көрген қиыншылығым дейді, бала сезім болса да жүрегінде сондай бір өзіне қойған бір мақсат еді. Мен қазір бала болсам да үлкейгенде мен осының бәрін жеңем дейді. Сондықтан мен жақсы оқуға тырысам дейді. Жақсы оқиды, өте жақсы оқиды. Бастауыш сыныптан қазір міне 7-ші сыныпқа шейін, 6-ші сыныпқа шейін оқу үздігі болды. Айтсаң бітті қағып алады бала. Не айтасың, соны қағып алады. Сондай жаңағы ынталы, жігерлі, талапты. Өз сондай. Соны кейін бір мінез жоқ балада бір қой, беткесі әгі бір үлкенге арп етіп, кішіге де бір не біяз сондай. Ал енді былай қарап отырсаң, мамасы келіп жүрді маған. 6-шы класқа шейін келді өзі. 7-шы класқа шейін мен көре алмадым. 7-шы класта мен Розаны мектепке шақырып жолата алмадым. Себебі басына сондай өзі бір екі рет үйіне бардым, көрдім. Мен барып тұрам, жиі барып тұрам. Жертөлеге де бардым. Тұрып жатқан жеріне. Сол жертөледен біз жаңағы алып қойып, бала мұнда тұруға болмайды деп апасымен сөйлесіп, апасының жанына апарып қойдық. Апасына рахмет. Мен бақтым. Кішкентай 6 айлығына мен кімді Каринаны қарадым. Мен тастамайын, алайын. Мен тұрғызбай қояйын жертөлеге. Жертөлеге тұрса Розаны өз тұра тұрсын енді папасы екеуі деп апасы қамқорлығына қазір сонда тұрып жатыр. Бірақ енді көріп жатсыздар ғой. Ол кісінің өзінің отбасы бар. Иә. Жекелей. Жалпы өте тәрбиелі. Ойламаймыз біз мынандай әлеуметтік жағдай төмен болса да, бұл бала төмен демейді, баланың білімі жоғары, санасы жоғары. Мен осындай ғана мінездеме берерім. Рахмет. Енді жаңа сол хабарымыздың алдындағы сұхбатта мен енді Карина бала болса да көзінен кәдімгідей көп нәрсені түсінетін байқадым. Сөйттім де айттым, Карина, адам баласы ешкім жалпы өмірде өзінің басына қиындық тілеп алмайды. Енді осындай тағдыр, осындай өмір берген екен, сен қайта осы жасыңда қиындықты көріп, өмірдің ащы тұщысын сәмін татып түсіндің көп нәрсені. Сен одан қысылма, қайта біз біз мынандай өмір сүріп жатқан арамызда осындай отбасы барына, осындай жертөледе тұрып жатқан отбасының барына сендер емес, біз жан-жақтағы, біз ұялуымыз керек. Неге, Карина, сен ұялуың керек? Көмектесе алмай жатқан, сол жерден шығара алмай жатқан қоғам ұялу керек. Сондықтан біз осы Роза мен Каринаны хабарымызға шақырғандағымыздағы басты мақсатымыз осы. Қалай да көмек жасасақ деп. Енді жаңа ұстаз айтып отыр ғой Каринаның. Кейінгі кезде осындай бір баланың мінезінде кері кету байқалады. Өзінің жаңағы ойын, пікірін, барлығын ішіне түйіп алып, сыртқа көп нәрсе шығармайтын болды деп жатыр. Біз осыны ескере келе хабарымызға психолог Гауһар Қалиақынқызы деген ханым шақырып отырмыз. Бір ауыз сіздің де ақыл кеңесіңіз мына жерде керек. Жалғыз бұл хабарда ғана емес, кейін де осы хабар аяқталғаннан кейін де бір телефон алмасып, осы Каринамен бір сөйлесіп, көңіліндегі бір түйткілдер болса, бір жұмырланып қатып тұрған дүние болса, соны жазып, баланың бір ішіндегі көп нәрсені сыртқа шығарып тастау керек болып отыр. Сөз кезегі өзіңіз. Енді мына барлық адамның өмірінде қандай да бір жағдай бар ғой. Мына жағдайдың өзінде жақсы нәрсеге қарата бұруға болады да. Мысалы, қиындық берілетін болса адамға, иә, ол оған өсу үшін беріледі. Яғни Каринаны өсірудің бірден бір жолы, яғни оны қазір біліммен қаруландыру, иә, толықтай. Одан кейін санасын өзгерту. Пенде болғаннан кейін бәріміздің басымызға нелер келіп, нелер кетпейді. Бота ханым, ешқашан мойыма. Мен саған бір мысал айтайын, менің әкем марқұм бір көзі көрмейтін кісі болған. Соқыра біл, соқыра білдің қызы деп маған айтып қоймады. Міне, көрдіңіз ба, мен сізді неге қайрайын деп отырмын, біреудің намысына тию емес. Қазіргі қоғамда жұрт не дейді, ел не дейді деген сөз бізді өсірмейтін нәрсе көбінесе сол. Сол айтқан жұрт бізге көп нәрсені бере алмайтын жұрт бар ішінде. Беретіні бар, ол өзіңнің алдыға қойған арманың ба, мақсатың ба, ешқашан сынбау керек. Бірақ нәрсе қуанатын нәрсе, жаңағы қанша нәрсені көреміз, қолы жоқтарда, аяғы жоқтарда талпыны батыр. Алла Тағала жан бергеннен кейін дәнді міндетті түрде береді. Міне, бүгін қиыншылық болса, ертең оның ар жағында әдемі бір жақсы өмір күтіп тұр.
Ол қақ нәрсе. Сізге рахмет ұстазына, мұғаліміне. Енді мектепте психолог бар ғой, әр мектепте. Сол кісімен жиі-жиі кездестіріп, жаңағы қолғабыс беріп жүр екенсіз. Әлде де психологпен көмектесіп, жиі-жиі сөйлесіп. Сосын сырттан көздер болады. Біз қоғам жаман дейміз, қоғам жасап отырған біз жаманбыз адамдар. Да, оның ішіндегі жаңағы анау не деп тұр, киімім қалай, мынау қалай, оның барлығын ұмыт. Ол сөз жай, жел ұшты да кетті. Ол келіп қонақтап қалмайды миыңа. Сосын Роза ханым сізге айтатын, қызыңызды жиірек құшақтаңыз. Жиірек сырласыңыз. Жиірек әдемі сөзіңізді айтудан жалықпаңыз ешқашан. Ол балаға үлкен мотивация береді. Құлыным, сен кереметсің. Алшақталып кетсе, ана мен бала алшақталса, бала күйзеліске ұшырайды міндетті түрде. Сондықтан алшақтатпауға тырысыңыз. Жаныңызға қысыңыз, просто так қысыңыз. Бұны мен неге жасап отырмын? Менің үлкен қызым апасымен қолын дөскен, маған алып берген кезде, уже есейген кезінде бір басқа сияқты, мынау кімнің қызы? Ана бірден айтса да қойшы деп қашқақтап жүретін. Содан өзім психологқа бардым. Астанада керемет психологты тауып, ақшасын төлеп, барып сөйлесіп, мен қалай осындай отношениені жасайым қызыммен, қарым-қатынас деген кезде, сол кезде психологтың көмегі маған керемет көмектесті. Сонда кейін қызымды құшақтаған кезде, мама, не болып қалды деген кезде жаңағы, оған бір түрлі да енді, мынаған не болды деген сияқты. Демек керек екен, қазір қызымды құшақтайым. Ұлдарымды құшақтайын, біздің мейірбанымыз, жай ғана құшақтап жатқанымыз, жылы сөзімізді айтқанымыз ананың ауадай қажет. Роза, сіз қызыңызды жиі құшақтамайтын сияқтысыз, жиі бауырыңызға қыспайтын сияқтысыз, мен соны, бізде психолог болып қалды қазен жаңағы, роллер ойнағанда әр сондаймыз ғой, зерттейміз ол кісіні, сондықтан сондай мейірбан жетіспейтін сияқты болам. Бәрі жақсы болады. Өмір деген керемет, сынба, мінез керек адамға. Мінезді болу керек. Сондықтан айтқың кеп тұрма, айтып таста. Сұрағың кеп тұрма, сұрап таста. Ешқашан өзіңді қыспа. Мынау не деп тұр, анау не деп тұр. Вдруг айтсам, бұл қалай болады деген нәрсені алып таста да, тек қана алға, алға. Біреулер күліп таса, я сондай, ну что? Одан артық іштен айтпайды саған. Үйге барып жасты құшақтап жылағаннан, тығылып жылағаннан адам ауыр болады. Айтылыңыз, ашылыңыз, ішке сақтамаңыз. Кейде айтады ғой, ойбай жұрт не деп айтады деп бәріміз, маскамызды киімізді, ой бәрі жақсы деп шыға келеміз бейтіп. Керісінше, айтып таста, лақтырып таста. Іштегі жиналған жаңағы запыран ауруға шалдықтады адамды. Жаңағы бауырдың ауруы, нервтардың кетуі, нерв кетті ме, ішкі ағза кетті ме, сен ол уже жартылай жаңа ауру адамға шалдығасың. Міне апайыңыз бар, енді керек десеңіз, мен де телефонымды берейін, екеуміз бір жаққа шығайық, пицца жейік, хот-дог жейік, отырайық. Мүмкін ән үйретерсіз, ән айтуды үйретерсіз. Менің де міне музыка өнер мектебінде оқушыларым бар келіп жүрген. Актерлік шеберлік сахна тілі бар. Сол жерде бұйығып төмен қарап келген балалардың қазір аузын жаба алмайтындар. Мен нағыз керек нәрсе осы ау деймін Каринаға дәл қазір уақытта. Келіңіз, ашыласыз, көресіз ана жерде. Бүгін осы хабарымызға мынау қаламыздағы оқушылар сарайының бір маманды шақырып отырмыз. Бұл кісі жаңағы нақты сол ағылшын тілінің үйірмесі бар екен, Меруерт Мұрат қызы. Сол кісіге сөз берейік. Мына балаға қандай мүмкіндік жасай аласыздар? Маған ұнағаны Каринаның білімге деген құлшынысы. Өзіміздің атымыздан сіздерді осы оқушылар сарайында көптеген үйірмелер бар. Соның ішінде мен түсінгенім қызығатыны тіл. Ағылшын тілінің үйірмесіне жылдың ортасы болса да қатысуға шақырамыз. Егер соған қатысып бастаса, мүмкін басқа жағынан да өзінің қызығушылығын бар, басқа да үйірмелерге экскурсия жасап, қолымен көріп, практикада көріп, мүмкін сол жағынан да біздің көмегіміз тие жатар деген ойдамыз. Біздің Карина, біздің есігіміз сізге, сіздердің отбасыларыңызға айқара ашық. Рахмет. Ал енді тағы бір саған осы жерде бір көмек ретінде бізге мынау
облыстық спорт басқармасының өкілі Саят бауырымыз келіп отыр. Сенің жаңағы волейболға қызығушылығыңды ескеріп, Саят ағаң осы жерде өзінің бір көмегін көрсетпекші. Жаңа естіп отырмын, осы қызымызды, Карина қызымыз осында волейболға осындай қызығушылығы бар, баскетболға деп. Біз спорт басқармасы болған соң бізде бүгінгі күнде 42 мектеп жұмыс жасайды облыс бойынша. Соның 13-і осы Талдықорған қаласында, оның 11-і облыстық, 2-і қалалық балалар жасөспірімдер спорт мектебі. Бізде волейбол болсын, баскетбол болсын, жастар спорт сарайында таңертең сағат 9-дан 11-ге дейін, кешкісін сағат 3-тен 5-ке дейін тегін жаттығуына болады. Мамамнан басқа, әжемнен басқа бұл өмірде ешкім жоқ екен деп ойлама. Мінекей, қандай жанашыр ұстазың, апайың отыр, иә? Мінекей, тағы да жанашыр Меруерт апайыңмен бүгін танысып жатсың, Саят ағайыңмен танысып жатсың. Енді ары қарай өзіңнің өнеріңді, бойыңдағы талантыңды дамыта бер, Карина. Енді біз бұл Каринаның жағдайына байланысты аз да болса өзіміздің осындай бір көмегімізді беріп жол көрсетіп жатырмыз ғой, бірақ бұнымен де бұл кісілердің мына қазір тығырыққа тіреліп тұрған өмірі мәселе шешіліп қалмайын деп тұр. Біз сондықтан бүгін хабарымызға осы Талдықорғанды қалалық мына жұмыспен қамту орталығының директоры Гүлмира Еркінқызын шақырып отырмыз. Жаңа өзіңіз біліп отырсыз, Розаның алатыны қатты жаңағы кеткенде бір 30 мың теңге деп отыр. Біз Розаның мамандығын бар ма айтпақшы, Роза, біз сұрамаппыз. Мамандығым жоқ. Ешқандай мамандық жоқ. Оқымағасың, ә? Жа, тігінші болам дедің, басқа болам дедің, ешқайсын оқи алмадым. Енді біз қандай мүмкіндік жасай аламыз? Енді әрине Розаға көмек көрсетуге болады. Бұл кісінің әлі жас екес, мамандығының жоғын бәрін естідім. Сізге біздің өзіміздің тарапымыздан жұмыс тауып беруге мен себепші болайын. Осы қабардан шыққаннан кейін бірге жүріңізге де болады. Емесе телефондарымызды аламыз. Мамандығыңыз жоғыңызды ескере отырып, қазір сізді уақытша жұмыспен қамтуға көмектесейін. Соның кейін ары қарай бізде осы сәуір айында өзіңіз жаңа айтып қалдыңыз, аспашы болғым келеді десіз. Әрине, аспашының жалақысы былай жақсы, өздеріңіз білесіздер ғой. Осы аспашы мамандығына жұмыспен қамту орталығы арқылы бағдарлама бойынша, еңбек бағдарламасы бойынша оқып алсаңыз деймін. 3 айлық курс, ол жерде шәкіртақы өзіңізге жүреді мемлекеттен. Соның кейін ары қарай жұмысқа тұруға көмек көрсетіледі. Ол бағдарламаның өзін басты. Көп рахмет. Қайтарымсыз грант алып, ары қарай өзіңіздің кәсібіңізді ашып кетуге де болады. Ол жағынан да көмек көрсете аламыз. Тек қана жұмыспен қамту орталығына келіңіздер. Сол жерге келгеннен кейін басқа да сұрақтарыңыз болса, кеңінен түсіндіремін. Рахмет сізге, Гүлмира ханым. Роза, байқап отырсыз ғой, жалпы адам кішкене іздену керек. Жан-жағына қараса, мүмкіндік мол. Бүгін осы хабарға келіп, қаншама нәрсені біліп жатырсыз. Енді бір мәселе, сіз жалпы мысалға жалғыз басты ана ретінде, я болмаса бір баспанасы жоқ азамат ретінде бір тіркеуге тұрып, бір кезекке тұрғаныңыз бар ма баспана алу үшін? Ондай қарекет жасадыңыз ба, жоқ ондай, ба? Соны жасамаппын, ондай тіркеуде. Білетін бе едіңіз ондайды? Былай енді естігем, бірақ сол жүре беріп, өзімде кінәлім бармады. Бір айта кетсем бола ма? Иә. Роза, шында да қарап отырсам, көп сіз нәрселерден бейхабар екенсіз, иә? Мені тағы да қоса айта кетер едім. Біз бірінші қабатта орналасқанбыз ғимараттың. Осы ғимараттың үстіне екінші қабатында биыл осы қаңтар айынан бастап жанұя деген осындай өздеріңіз сияқты азаматшаларға арналған бізде үйім ашылды. Ол жерде барлық жағынан толық мағлұмат береді. Сіз сол жерге келсеңіз, даже мен өзім сізбен бірге көтеріліп, жан-жақты тұрғын үй мәселесі бойынша мына бақытты отбасы деп жатыр, көп программалар жұмыс жасап жатыр ғой қазір. Сол жағдайынан өзіңізге қандай мәселе керек, қандай проблемалар толғандырып жүр, сол жерден толық мағлұмат ала аласыз. Қайырлы күн, қымбатты әріптестер. Бір бағдарлама арқылы біраз тағдырлар көтеріліп жатыр.
қазақта сөз бар, жатқан тастың астына су бармайды. Сондықтан да осындай бағдарламалардың қажеттілігі осынан шығар, қаншама адамға ой салады. Сондықтан да үлкен рахмет. Мұсылманның баласымыз әрқашанда жетімін жылатпаған, жесірін қаңғытпаған қазақта бұрыннан келе жатқан салт дәстүр бар. Аттан құласақ та салттан құламаған елміз ғой. Сондықтан да бұған әрине осындай көбірек хабарлама керек, насихат керек. Жаңа жалпы қолымыздан келетін мүмкіндігімізді айтайық. Ол баланы қызықтыра ма, қызықтырмай ма, ол енді Каринаның өзінің еркінде. Иә, еркінде. Жаңа кітап оқимын десеңіз, біз жерімізде мысалы үшін осы кітапхана бар. Кез келген уақытта есігін ашып кірулеріңізге болады. Мына жақта біздің қызметкерлер қатысып отыр. Абонент ашып қоюға болады. Абонент ашуға болады. Мүмкін ол жерде коворкинг орталықтар ашылған. Қалай қандай мәлімет керек болса, қандай оқулық керек болса, сол жерден қарап оқуға мүмкіндіктер бар. Және музей қызметкерлері бар, галерея қызметкерлері осы жерде бәріміз қатысып отырмыз. Сондықтан да ол жерде қызықтыратын дүниелер болса, әрқашан есік ашық. Сондықтан да бізге мынау жыл сайын осындай азаматтарды, жаңағы кішкентай жастарымызды бір қатырдатын экспедицияларымыз бар, экскурсияларымыз бар біздің Мұхаммеджан Тынышбаев музейінің жанынан. Сондықтан да келесі жылға біздің әріптестеріміз мен осы жерде отыр, сол тізімге қосып қойсаңыздар, осы Каринаны жергілікті облыстағы көрнекті жерлермен, музейлермен көрнекті жерлерді таныстырып, қыдыртып келуге біздің қолымыздан келетін дүние. Сондықтан да осындай шаруаларға көмектескіміз келеді. Және келіп жатқан мынау әріптестер, азаматтар, енді әрқайсымызда бүгіннен бастап хабар алып, мысалы үшін телефонын алып, осы кісілерге қолғабыс танытуды ұсынғым келеді. Және өзім де өз атымнан да тиісті көмектер жасаймын деген ойдамын. Рахмет сізге, көп рахмет. Көмектесем деген азаматтар бар біздің арамызда. Ол көпшілігі жаңағы атын атап түсін түстеуді де қаламайды. Сырттай көмектесеміз деп отырған адамдар бар. Одан кейін біз өзіміз енді азаматтық кесін ғой, келіп осы жерде шын мәнінде көмектесіп жатқан адам болсаңыз, бір көрсетіп қояйық, ел танып жүрсін деп. Біз бүгін хабарымызға ешқандай маман емес, ешқандай бір ұйымның, я болмаса басқарманың өкілі емес, кәдімгі еліміздің арасында той жүргізіп, өзінің жаңағы еңбек ақысын, маңдай терін сол жерден тауып жүрген асаба жігітіміз Ойрат Жекеев деген бауырымыз шақырып отырмыз. Біз енді бір минут, я Ойрат, жаңа айтып отырмыз ғой, бұл кісілер енді баспана, сіз жұмыспен әйтеуір бір қамтисыз, одан кейін ол кезекпен тұрып, ол неше жылда қол жетеді, ол тағы да бір белгісіз дүние. Бірақ енді дәл қазіргі уақытта біз Роза мен Каринаға жаңағы ауруханада жатқан әкесіне бір баспана тауып беруіміз керек қой, уақытша болса да. Сондықтан осы сол біздің жаңағы көмегімізді естіп, Ойрат бір өзінің тарапынан жігіттермен қосылып бір көмек айтайын, берейін деп отыр екен. Енді бүгінгі мынау жағдайға қарап отырсақ, бұл отбасының жағдайы өте қиын екен. Жарыссаң жақсылық жасаудан жарыс дейді. Біз енді мынау асып тасып жатқанда енді ештеңеміз жоқ десек те, бір қайырымдылық жасайық, қолғабысын тигізейік деп. Біз отбасылық достар, өзіміз осындай көмекке зәру жандарға жаңағы қол ұшын тигізуді әдетке айналдырғанбыз. Сондықтан да Карина да қазір апасының қолында, анасының жанында болсын деген бір ниетіміз. Оқу жылы аяқталғанша не болмаса осы кісілердің жағдайы бір белгілі деңгейге дейін көтеріліп, жақсарып кеткенге дейін бұл отбасына біз жаңағы отбасылық достар өзіміз жалдамалы пәтер жалдап берсек деген ниеттеміз. Рахмет. Жаңағы қарап отырмыз, бұл бағдарлама барысында да Карина жаңағы апасының қолында, анасы жаңағы жертөледе. Ең басты мақсат біздің бұл отбасын жертөледен шығару болып тұр. Сондықтан да қазір бағдарламаның аяғында телефон нөмірін алмасайық, жаңағы қолымыздан келгенше көмегімізді көрсетсек деген ниеттеміз. Бәрекелді, Ойрат бауырым, көп рахмет, Алла разы болсын. Ау, шынымен де енді сіздерге ол міндет емес, бұл кісілерді бәленбай уақыт жаңағы жалдамалы пәтерде ұстап тұру деген. Бірақ дегенмен де алғашқы қадамның өзі қандай жақсы болып тұр ғой. Анау жертөледе берекесі кеткен өмір болып жатыр ғой, былайша айтқанда. Берекесі кеткен өмір, анасы бір бөлек, перзенті бір бөлек, әкесі болса жаңағы сырқат дегендей. Барлығыңыз енді
Роза, естіп отырсыз ғой. Естіп. Мынау алғашқы мынау қуаныштарыңыз құтты болсын. Мынау Ойрат бауырымыздың арқасында сіздер енді бір аз күн болса да білмеймін енді жылдың соң жаңағы оқу жылының аяғына дейін деп отыр. Мүмкін арыда шамалар жетіп жатса жалғастырып жатар. Бірақ осы аралықта сіздер ары қарай тағы да бір әрекеттеріңіз жасаңыздар. Мынау тығырыққа тіреліп алып жатпаңыздар. Міне, қаншама адам қол ұшын береміз деп отыр. Әркім бір тамшыдан жаңағы тамызатын болса, үлкен теңізге айналамыз. Сондықтан сіздің мәселеңізді барлығымыз жабылып шешіп береміз деген ойдамыз, үміттеміз. Енді оның үстіне біз бұл Ойрат бауырым жаңағында енді азаматтар бірігіп белгілі бір уақытша көмектесеміз деп отырға. Біз осы мәселемен қалалық әкімшілікке де хабарластық, Роза. Сіздердің аты жөндеріңізді бердік. Енді ол кісілерде бір көмегін уәде етіп қалды. Бұны енді хабарда айтудың қажеті жоқ. Осы хабар аяқталғаннан кейін сіздің телефоныңызды сол жердегі нақты өкілінің нөмірін беріп, екеуіңізге өз ара сөйлесесіздер, одан кейін өздері айтады. Бірақ бізге уәдесін берді, көмектесеміз деп. Жақсы ма? Енді біз бұл жерде тек қана қазір бір ғана отбасының басындағы жағдайын айтып, тек тұрмыстық әлеуметтік мәселесін ғана айтып жатырмыз ғой. Ал жалпы бұндай отбасылар біздің жан-жағымызға қарайтын болса, қаншама отбасы бар. Бұл кісілердің біз жанынан өліп көрдік пе мәселен? Бұл кісілер не ойлайды? Ол бір ғана баспана, бір ғана дүние мүлік емес қой, өмірдің мәні. Енді сондықтан біз бүгін хабарымызға Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармонияның әншісі Кенжекей Әбілқызын шақырып отырмыз. Біз не үшін бұл өнер адамдарын шақырып отырмыз? Жалпы өнер адамдары, білесіздер, мысалы психолог сияқты, бұл жерде адамның жанын зерттей білетін, адамның жанын түсіне білетін өнер иелері. Сондықтан сіз не түйдіңіз бүгінгі хабарымыздан, Кенжекей? Рахмет, мен не түйдім? Ең бірінші ойлап отырмыз, сен деген осылай қозғалады екен ғой деп. Міне басында бәріміз бір жаңаға бұйығып, қалай болады екен деп қамығып отырып едік, ақырын-ақырындап міне жаңағы ашылып, қаншама кісілер көмек қолын созып жатыр. Соған риза болып, ең соңында мына кісі міне бір үлкен точкасын қойды. Оның өзіне қандай былай есептегенде жанұялық достар деп отырсыздар ғой, 10 адам ай сайын 5000-нан лақтырсақ, былай қарағанда ортаға салсақ, 50,000-ға бір адамның 6 ай болсын, бір жылға болсын біз осындай квартирасын төлеп беріп, пәтеріне көмек қолын созуымызға болады екен. Енді осындай бағдарламалар көп болсын деймін, жақсы ой түйіп кетеміз. Қанша қазаққа қоғамдағы семіріп жүрген, тәубесінен түсе алмай жүрген адамдарға сабақ болатындай бір керемет бағдарлама. Апай, сізге көп-көп рахмет, бауырымызға басып, міне кішкентай кезден қарап жүрсіз. Тағы да бір айтатыным, мен де әкешем жаңағы пенсионер кісі болды, мен Алматыға тоқыраудың жылы оқуға түстім, 90-91, түк жоқ, құлап атқан кезі өзі. Сонда курткам болды, бір китайский курткалар болды, бір жағы розовый, екінші жағын кесең басқа цвет болады. Сіздер көрген шығасыздар оның шет жағасын. Сол ананы, куртканы киіп алам, мына жағын кесем, өзіме өзім ризамын. Сонда остановкада тұрған кезде енді Алматының нағыз карена жаңағы местный қыздары маған бүйтіп аяғыма бүйтіп қарады да жаңағы. Байып бір жерім жыртылып қалды ма деп, менің қайстан бүйтіп. Содан өзімді айнаға қарап үйге барып тәрбиеледім. Жоқ, қарай берсін, онда тұрған не бар? Сосын кейін бүйтіп не киіп алған деп, может вкусым болмай киініп тұрған шығармын, білмеймін, может бұл жыртық киім шығар. Сосын бүйтіп мен де бүйтіп қарайтын болдым. Ну что, дейтін болдым. Осылай өз өзімді қайрат, осылай осылай жасап алдым. Сондықтан ешқандай бота мән берме. Алдыға, Роза, сіздің өте мына кісіге, қызыңызға қолдауыңыз керек. Мойымаңыздар, жасымаңыздар, өмір деген тамаша, әр жамандықтың артында мынандай жақсылық тұрады. Рахмет, рахмет. Көрдің ғой, Карина? Одан кейін мына нәрсені ескер, Карина. Әлемде
мынау әлемге әйгілі дарынды тұлғалардың көпшілігі жаңағындай бақуатты бай отбасынан шықпаған қызым. Барлығы қарапайым отбасынан шығып, осы ерте бастан өмірді түсініп, оқып, тура өзің сияқты мақсат қойып, білім алып, солар көпшілігі сондай адамдар жетістікке жетіп жатады. Сондықтан сен дәл қазіргі жағдайыңды қысылып, жаңа кенже әпкең айтқандай, одан қысылып, ұялатын іштеңе жоқ, оның үстіне мінекей бұйыртса, ертең бар күніме қалай мүмкіндік болады, баспаналы боласыздар уақытша болса да, сол кезде ойлануға, бірге тұрып, ақыл кеңестеріңізді ортаға салып, ары қарай енді қалай өмір сүреміз, ендігі қадамымыз қандай болады деп бір ойланып, белгілі бір шешімге келуге мүмкіндік тудырып отыр мына ойрат бауырларыңыз. Ары қарай одан кейін де мінекей жұмыс табылып, ары қарай жұмыс істеп жататын болсаңыздар, барлығы орнына келеді. Бір қиыншылыққа бола түңілмеңіз. Карина қызым, жылама. Мінекей кенжеке әпкеңнің де жаңағы мектебіне барып, жаңағы актерлік шеберлік дей ма, сосын жаңағы қандай барлығын үйретеді. Бара ғой. Қоғамда өзің екеніңді қалыптастыру. Бара ғой, қарсы алады. Мен де сол бір бөлмемді мына қарындасыма берсем. Ой, жақсы болды ғой мынау. Мына кімнің, мына жаңа кім? Ойрат. Ойраттың ақшасы таусылып қалды, бейсіз қалғанда сразу маған кел, телефонымды жазып, үлі бойықты мен саған жаңағыны 5 болатын беремін. Ай, бәрекелді. Айналайын. Қызың жақсы оқысын. Сондықтан айналайын мінекей, үлі бойы уақытта маған айт, мен бір бөлмелі үйімді саған беремін, ішінде туалеті, ыстық суы бәрі де бар. От жақпайсың. Сондықтан деді, ойраттың ақшасы бітсін, сонан кейін сұрағым. Ойрат онда Алтайдікін бір шайға қысқарта салайын деп отыр. Иә, көмек болсын. Рахмет сізге. Кедейліктен кісі өлмейді, қиналады жан шіркін дейді қазақ. Бүгін студиямызға келген кейіпкерлеріміз Роза мен қызы Карина алақан жайып қайыр сұрап келген жоқ. Бұл кісілер үмітін арқалап бізге көмек сұрай келді. Ал енді осы өмірде жан жағымызға қарап, мұқтаж жандарға қол ұшымызды соза алмасақ бізгесін. Болмысымыз бұзылмасын ағайын. Келесі аптада жүздескенше аман болайық.